Елімізде инвестиция әлеуеті артып келеді. Соңғы кезде шетелдік инвесторлар қаржысын өңдеуші өнеркәсіпке құйып жатыр. IT, фармацевтика және машина жасау салалары. Индустрияландыру бағдарламасы аясында 672 жоба іске асырылды. Оның 70% өзінің жоспарын орындап, 3 триллион 800 миллиард теңгенің өнімін шығарды. 4 жылдың ішінде 133 миллиард теңгенің өнімі экспортталды. Осы жобалардың арқасында 1 триллион 170 миллиард теңге салық ретінде қазынаға түсті. Казнекс Инвест Экспорт және инвестициялар бойынша ұлттық агенттігі басқарма төрағасының орынбасары Әсел Ерғазиеваның айтуынша, Еуропалық одақ елдері 9 жылда Қазақстанға 95 миллиард доллар инвестиция салған. Сондай-ақ брифингте сала мамандары бұдан былай асыл тұқымды сиырларды шетелден алдырмайтындарын жеткізді. Қазір елімізде ерекше тұқымды мал асырайтын 100 мекеме бар. Енді экспорт мәселесін қолға аламыз, дейді олар. Осындай шара қожалықтар болсын, басқа нелер болсын құрылды. Олда 64 мың осындай асыл тұқым мал бар. Көбі енді айтсақ, Ангус, Герифорд, қазақ ақбасы бар. Олар неткенде бүгін онда енді сұраныс шетелден әкелеміз деген жыл сайын құлап атыр. Сапасы өте жоғары, осы ет шетелге жіберіліп атыр. Шетел деген енді Ресей, ондай жоба, үлкен жоба бар. Осы ет Ресей басқа мемлекетке шығады деп ойымыз бар.